Есімім Ажар Рахметқызы. Қазақстан Республикасының чемпионымын. Осы жылғы Қазақстан кубогының чемпионымын, Фитех купасының қатысушымын және де соңғы оқу жаттығу жиын Малайзия елінде командалық бірінші орын иегері атандық. Көшпенділер ойынына дайындығымыз өте жақсы. Жалпы, барлық оқу жаттығу жиында өзіме көптеген тәжірибе және де садағымды ауыстырдым, өзіме қажетті оқты таптым. Яғни әр оқу жаттығу жиын бір саты жоғары көтерілуге өзінің әсерін тигізіп жатыр. Бұл спорттың қызықшылығы — бұл өзіме баурап алатын, бір бастағанда тоқтай алмайтын. Яғни қаншалықты декреттік үзіліс болса да, садақ ату өзіне шақырып тұрды. Және де бұл өте өзіме қатты ұнайтын істердің бірі. Енді бүкіл Қазақстан үшін көшпенділер ойыны өте маңызды екені сөзсіз. Біз ұлттық құрама ретінде бар күшімізді салып